Әрмесіз эфирді Татарстанның күн ек күн шығыш қабарлары студияда Резиде Шамсулина бүгінгі программада. Көптен күтірген воқиға Йомаш ауылында капиталь ремонттан соң мәдениет юрты ашылды. Тимур Нагуманов махсус харби операция зонасында харбилер белән ұшырашты. Шулай ұқ олғы сызыққа шираттағы 28-ші гуманитар ердем партиясын үлтілер. Қазір әлметті де білімлеріні зоманша кеңілікте тупларға мүмкін. Нефтші мәдәниет сарайында еңартылған фәнни техник китапхана ашылды. Әлметті түзішілер проспектында жер асты елін ептылар. Аны жеуілер кешуі олыштырып тұрашақ. Жер асты елін реконструкциялауға 1 миллион ярым сум сарыф етілешек. Йос күнанда тош түшелген елні еңартқанлар едейінді. Ишкі безелішіні, күрі елін, әм босқышларыны еңарту планлаштырыла. Тимур Нагуманов махсус харби операция зонасында харбилер белән ұшырашты. Шулай ұқ олғы сызыққа шираттағы 28-ші гуманитар ердем партиясын үлтілер. Харбилерге квадрокоптерлар, үш құраулары, медикаментлар, тепловизорлар, шылбырлы платформадағы роботлар, бірінші керек йораклар, соқлағы шілтерлері, хамесімлі пасылқылар топшырдылар. Барысы да бетарап болмаған кішілер, шәхәр предприятиялары, хам ұйышмалары, коллективлары күші белән жиылған. Район башлығы үш бүлікше харбилер белән айырым аралашты. Табиғи ландшафтлар биологик үсешіні соқылый. Бұхақта журналистлар белән шырашуда агроном эколог сөйләді. Білгіш сүзләрінше, қой бір участыкларда үләннің шабылмавы биотүрлілікні соқылауға, хәтті ісілікні кеметірге ердем ете. Шулайық туфрақны йоқшырта, тоғын тузан, хам ирекле радикалларны йота. Өсімліклерінің көп түрлерін юғалтмас үшін мүмкін болған орынларда болса да өлен шабыны кеметірге мүмкін. Соответственно, когда мы косим газон... Демек, біз бүтін жерде де газонны шабабыз екен, біз зоманша күшіге оңайлы болмаған нендедір тегіз кемілік болдырабыз. Біз табиғи газонларны көп метр уақытқа ғадәти халде қолдырырға тәқдим етебіз. Йомаш ауылында капиталь ремонттан соң мәдәниет йорты ашылды. Бұл күплер үшін күтірген уақиға. Бина енді көптен ескірген, хәм жидди яңартуны тәләп етеді. Ашылыш тантанасында қонақларға матур шығышлар бөлек еттілер, милли ризықлар белән сыйладылар, хәм халық киімнәре күргәзмәсенә шақырдылар. Йомашта капиталь ремонттан соң ауыл мәдәниет йорты ашылды. Қонақлар үшін бейрәм ұйыштырылды, аны милли йолалар бойынша өткәрділәр. Көрі білен барысында матур күргәзме қоршы алды. Берде татар, хам рус милли киімнәрі киген күршақлар, хам традицион тәмтімнар. Епи білен түз, бауырса, хам башқалар. Мәдәниет йортында традицион киім, хам музыка құралары күргәзмәсі де үшлей. Шылайық тілеген хәркім мастер-кластарда қотнаша, хам бильярд ойны алайды. Ашылу тонтанасы қолық ансамбльләрі шығышы білен дәуам етті. Қысқа ғана уақыт ішінде клуб тонымасылық болып өзгерді. Мұнда түбе, терезелер, ешіклер, барлық коммуникациялар олыштырылған. Ішіне Татнефть компаниясы гранты ақшасына башқарғанлар. Объектіні ашуда район башлығы хәм Татарстан мәдениет министрі қатнашты. Этот объект, он настолько масштабный и... Бұл объект шулқадар масштаблы, көп профилі, бұл бір ғана ауыл уақиғасы болып тұрмай, бүтін районныққа да. Бинада бөлмелерін ремонтладылар, жиһазларны алыштырдылар. Мәдениет йорты бейрәмлерде де, күнделік тұрмышта да ауыл халқын бірлештіре тұрған үзекке әуірлерге тиеш. Әйдегіз бір-бірімізге яқынырақ болайық, жүрегімізде мәхәббәт яшасын үшін. Ауыл клубы ул ауылның йөрәге һәм жаны, моның белән күпләр килешә. Монда ял итәргә һәм тормыш мәшәкатьләреннән орынырга киләләр. Гаилә елында Йомаш халкының шундый урыны барлыкка килде. Хәзер әлмәттә дә белемнәрне заманча киңлектә тупларга мөмкин. Нефтче мәдәният сарайында яңартылган фәнни техник китапхана ачылды. Ул Библия Нефть дип атала. Аны Казан архитектура һәм дизайн студиясы проекты буенча яңарттылар. Хәзер китапханәдә уку залы гына түгел, проект офисы, лекция залы, кафе һәм хәтта балалар бүлмәсе дә бар. Уку залында Wi-Fi һәм компьютерлар бар, алар артында хәзер еш дизайнерлар Нефтче мәдәният сарайында булачак вакыйгалар афишасы макетларын ясыйлар. Китапханада ремонтка кадәр булган китап фонды сакланган, фәнни басмалардан тыш биредә җирле авторларның эшләре дә тәкъдим ителгән. Шулай ук Татарстанның күренекле мәдәният эшлеклеләре биографиялары белән дә танышырга мөмкин. Уку залы 20 кешегә исәпләнгән. Китапхана хезмәткәрләре дә бу урын әлмәтлеләр арасында популяр булыр дип өметләнәләр. В последнее время все больше стали замечать, что стали люди читать.
Соңғы уақытта кішілерінің көбірек оқи башлағанын сізе башладық. Электрон китапларғына түгіл, көбірек қағаз китапларда. Мұнда шығыры кешелер, музыкаль, хам әдәби шаралар өткәрі үшін көбірек орын барлыққа келді. Хам китапларыны презентацияла үшінді. Әлігі оқиғаларыны өткәрі үшін китапхана бинасында проект офисы, хам лекция залы қоралған. Нәне қунақлар үшінді мұнда болалар бөлмәсі әзір. Оқушылар китап базасын тулыландыруда да актив қотнаша олалар. Әсерлеріне Невче мәдәният сарайы сайтында, яки китапхананың социаль шитерлерінде тәқдим итерге мүмкін. Шимбе күні шәхәр клоуннар, тролльлер, хам башқа әкияти персонажлар еліне әуірілді. Үзәк Уран бойынша карнавал юрыши узды. Уран театры актерлары юрыши башқарма комитеті йонынан башланды. Юллар ябылғанға күре барысы да тұтқарлықсыз әкрін темп табардылар. Шулық вақытта томашашы білен оралаштылар, хам фотосуретке түштілер. Парад вақытында күшлі йонғыр яуа башлады. Мұңа қорамастан халық таралышмады. Юрыш шорлавықлы буаларда тәмамланды. Анда артистлар ошы қовада томаша әзірледілер. Параллель рәуіште Қаракөз скверінде Удмуртия, Тыва, Санкт-Петербург ижат коллективлары хәм Сібір музыкантлары қотнашында концерт бара еді. Спектакльдер хәм концерт программасы 5-ші ортыдан кешкі 10-ға қадар дәвам етті. Әлмәт автомобиль юллары идарәсінде яңа жетекші белгіленді. Аны ішлікле дүшәмбіде тәқдим еттілер. Вазифаға Фидаил Хайырнасов белгіленді. Әлмәтке келер алдынан Узей юллары идарәсінде элегірек Әлмәт хызмәт инспекциясында ішлеген. Шулақ ішкі ішлер министрлығы структурасында іш тәжірибесі бар, башқа ішмаларда да жетекші болған. Ознақайда район үсіші үшін фидақар қызмет қойған донлықлы қызметкерлер ветеранлар үшін көркен бәйрем, собан той үздірілді. Күңілі томаша, жүр бүйілер, милли ойынлар білен үріліп барған шарада біздің мақсус қабаршыбез Илмира Шарифулинда болып қайтты. Сіздір ғарманыны әйдәлі! Бүгін районда барысы 17 мінген ортық ветеран яшы. Олар хазіргі буын үшін күшлі рухлы, бітмес энергиелі, хәр яқлап зур талант иесі боларақ белгілі. Район тұрмышында іштимағы шараларда хәр шақ қатнашып келелер. Біздің ветераннар ұйышмасы бік бірден бішілей, бік түгел ішілей. Көп күнай ярышларда қатнашабыз, конкурсларда қатнашабыз, район көлемінде, республика көлемінде өткен. Бұйыл Балқыш фестивалінде бік мотор етіп шығыш ясадық. 10 лауреатыбыз болды барлығы. Онан ветераннарыбыз милли традицияларын сақлаушылар деген конкурста қатнашып, онда да біздің ветераннарыбыз оңышлығына қатнашып орындар алдылар. Бұйылғы сабан той ғойле елық саларында ұзды. Көп еллар тату яшаған өрнек ғойлелерге бүлеклер топшырылды. Серина апа хәм Дамир Абызин Нұруфларының бірге ғымыр итулеріне 58 ел. Бек татуғына сабырғына еттіріп, бір-біріңізді бәқітлі етесіміз келді. Бізге Аллақтағылы бүлек еткен шыршы матур ғымырыны, мұннан соңда байықлы етіп бірге ешерген насипылса едіп ешейміз. Көп өмет етмейміз, бар болғанына шықыран айтып, бөмір кешердік. Екі ол үстірдік, анықларымыз бар, анықшағымыз бар. Бұлай ешер ешен тұрыш олыға керек, шолғына. Қаршағы тұрындап, екігін бір болып ешесең, мұна шай ұзық кешерген. Илдар абай хәм Ғалия апа 45 ел бірге. Икісі де нефть үлкесіндә хызмәт қойып, лайықлы елға шыққанлар. Иптәшім Ғалия білә 79-шы елінің 21-ші декабрендә үйләнештік. Мына 21-ші декабрендә 45 ел була бергә яши башлаганга. Ул тормыш булгач төрле шак була. Икендә тормышы тартырга, җайларга, балаларын үстерәгә, аныкларны үстерәгә йортта җирдә булыр өчен икендә бер булып, бергә тартышып, бер сүзә килсәң генә дөрес була. Инде біз шушы бәйрәм ыңғайыннан, мен бүтін өзіміздің бірге ішілеген қызметтешілерімні, бүтін ветеранларыны шушы сабантуй бәйрәмләрі білен құттайсы келе, оларға зұр оңышылар. Район башлығы Марсель Шайдуллин шарада қатнашушы үлкендерге рәхмәт сөзлерін жеткірді. Біз бек зұр рәхмәтлі өзіміздің ветеранларымызға, олар енді біздің әтелеріміз, әнелеріміз, әбейлеріміз, бабайларымыз, оларға міне барлық ізгіліктері үшін бек зұр рәхмәт, оларға сәлеметтік тілейміз, оңышылар тілейміз. Алға таба Сабантуй майданында ойыннар башланып кетті. Тек! Айдай-дай-дай-дай-дай-дай-дай! Ой-ай-ай-ай-ай! Міне бір грамыда төгілмей, ой, матур келі үшкә ғын әбімес ярады. Оқ сақаллар, оқ әбелер ойнап, жырлап көңіл аштылар.
Тағы да көбірек яңалықлар һәм тапшырулар белән біздің сайтта таныша аласыз. Біз социаль шетерлерде де бар хәбәрләр юлағыз. Бүгінгі менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булығыз.